Так, кезекті видеомызда логарифм арктангенс 2 санының таңбасы қандай деген есеп шығаратын боламыз. Так, бізге қандай да бір санның таңбасын анықтау деген сөз, оны 0 деген санмен салыстыру деген мағынаны білдіреді. Яғни бізге ондық логарифм арктангенс 2 деген санды бізге 0 деген санмен салыстыру керек деген сөз. Так, сонымен 0 мен салыстыру үшін бізге ыңғайлы болу үшін 0-ді біз қандай санның логарифмі ретінде аламыз. Бізде анықтама бойынша, егер логарифм 0-ге тең болса, онда оның аргументі бізде 1-ге тең деген сөз. Яғни кез келген санның 0 дәрежесі ол 1-ге тең. Яғни біз логарифм арктангенс 2 деген санды логарифм 1 деген санмен салыстыруымыз керек. Так, олай болса, біз арктангенс 2 деген санды 1 деген санмен салыстыруымыз қажет. 1 деген санмен салыстыруымыз қажет. Ол үшін не істейміз? Егер біз екі мәнді, екі санды да тангенстерін алатын болсақ, яғни тангенс мәндерін есептейтін болсақ, яғни тангенс арктангенс 2 және тангенс 1. Онда бізде тангенс арктангенс 2 ол бізде 2-ге тең, тангенс 1 бізде 1-ге тең. Тангенс 1 ол тангенс 1-ге тең. Так, сонымен бізге тангенс 1-дің мәнін 2 деген санмен салыстыру қажет. Так, бұндай есептерде салыстыруларда қолданылатын әдіс қандай? Аралық мәнді табу қажет. Мысалы, егер бізге x пен y деген санды салыстыру қажет болса, онда олардың арасындағы бір сан болса a деген. Егер a деген сан, мысалы, x-тан үлкен болса және y-тан кіші болса, осы a мен x-ті және a мен y-ті салыстыру арқылы біз бұндай салыстыруларды таба аламыз. Сонымен біздегі аралық мән қандай болады? Так, бізге жуық мәнін табу үшін, яғни 1-ге жуық мәнін табу үшін, қараңыздар, 1 дегеніміз, мысалы, пи бөлінген 3 деген санды қарастыратын болсақ, пи бөлінген 3, так, бұл сан шамамен неге тең? Пидің мәні бізде шамамен 3,14-ге тең, жуық мәні. Егер 3,14-ті 3-ке бөлетін болсақ, онда бұның мәні бізде 1-ден үлкен болады деген сөз. Так, сонымен тангенс пи бөлінген 3-тің мәні неге тең? Яғни пи бөлінген 3 ол 60 градусқа сәйкес келеді. Тангенс пи бөлінген 3-тің мәні бізде түбірасты 3-ке тең. Ал түбірасты 3 деген қандай сан? 2-ден үлкен ба, 2-ден кіші ма? Бұл 2-ден кіші сан, е? Бірақ көріп отырғанымыздай, пи бөлінген 3, яғни мына жерде қараңыздар, пи бөлінген 3-тің мәні ол 1-ден үлкен. Ал бірінші ширекте тангенс өспелі функция болатындықтан, демек тангенс пи бөлінген 3, ол тангенс 1-ден үлкен деген сөз. Яғни тангенстің бірінші ширектегі монотондылығын пайдаланамыз бұл жерде. Өз кезегінде тангенс пи бөлінген 3, біз анықтағанымыздай, ол бізде түбірасты 3-ке тең. Ал түбірасты 3 деген сан ол 2-ден кіші. 2-ден кіші, себебі 2 дегеніміз ол түбірастында 4 деген сөз. Бұдан қандай қорытынды шығып тұр? Бұдан шығып тұрған қорытынды бізде 2 деген санымыз тангенс 1 деген саннан үлкен деген сөз. Яғни 2 тангенс 1-ден үлкен. Демек, бұдан шығатын қорытынды логарифм арктангенс 2 бізден 0-ден үлкен. Демек, есептің жауабы оның таңбасы плюс деген сөз.